Байлық қанағат пен еңбекте. Қашанда бір істі істегіңіз келсе, ол іске әуелі ақылыңызды, одан соң қолыңызды жұмылдырыңыз. Егер де ақылыңыз дұрыстаса, көзіңіз көріп, жөнін тауып, мақұл көрсе, тіліңіз бен қолыңызға ерік беріңіз. Еңбекпен табылған тамақ тәтті әрі сенімді болады. Тұмсықтының тамағы шоқуменен табылар, өнер білім дегенін оқуменен табылар. Мектеп қабілетсіздік пен жалқаулықтың ұясына айналмауы тиіс. Педагогикалық жұмыстағы шешуші нәрсе ең жақсы оқыту әдістерін таба білуде. Көп сөйлеген мылжың, шын сөзді азайтады. Оқыту процесінде қалай болса солай оқытпай, ғылым, білім беру жүйесі сақталу керек. Адамгершілікке тәрбиелеу құралы еңбек пен ата-ана үлгісі. Балаға берілген бірінші тәрбие ата-анасын, туысын, жолдасын сыйлауға үйретуден басталады. Біз надан боп өсірдік, иектегі сақалды, өнер жігіт көркі деп ескермедік мақалды. Біз болмасақ сіз барсыз, үміт еткен достарым, сіздерге бердім батамды деп жеткіншек ұрпаққа сенім артады. Өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды, айшылық алыс жерлерден көзінді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Отынсыз тамақ пісірді, сусыздан сусын ішірді, теңізде жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай. Мал дәулеттің байлығы, бір жұтысан жоқ болар. Оқымыстының байлығы күннен күнге көп болар, еш жұтымақ жоқ болар. Оқысаңдар балалар, шамнан шырақ жағылар, тілегеннің алдынан іздемей-ақ оқылық, оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Мен үшін жақсы мұғалім бәрінен де артық, өйткені мұғалім мектептің жүрегі. Әр нәрсенің сыртына қызықпа, асылы ішінде. Алдына келсе әділдігіңді аяма. Аз жұмысты қиынсынсаң, көп жұмысқа тап боласың. Азға қанағат қылмасаң, көптен құр қаласың. Жақсы ой мен жақсы сөз жақсы істерге жетелейді. Өнер, білім бәрі де оқуменен табылған. Күн сайын өз бетімен тапқан пұлға нан сатып жесем, бойыма сол нәр болып тарайды. Еңбекпен табылған дәмінің тәттілігі өзгеше болады екен. Талап етіп талпынбаса, адам баласы ешбір алға баспаған болар еді. Жақсы мінез бен ақыл күші біріксе, бұлар адамгершілік қасиеттер. Баланы дұрыс күт, түзеу тәрбиеле, қисығын түзе, адасса айқын жолға сал.